Туған жерім, сені ғана түсінем. Судың емес, қайнарысың күштәннің. Жабай алма, жасыл шетен ішінен, тамылжиды таңғарманы құстардың. Аршалыдан алты қанат үйлер кеп, бас үйткенде шақырған ба көбелді, үндер өткен әбжыландай иреңдеп, ақ түтіндер көк түбіне жөнелді. Аралайтын ағаштардың мұң түрін, жас суыдай көп болатын селтеңі, қосақ суы аспабындай күлкінің бір сәбидің сықылығын шертеді. Туған жерім әлемдегі ел түрлі, таңдай қаға қарау үшін мың сан күн, әспеттеуге, бейнелеуге көркіңді тілімнің бар акварелін жұмсармын. Армысыздар, құрметті көрермен, Жетісу арнасында парасат әдеби хабары. Бүгін біз қазақ поэзиясының кене жирені, Ләйлә сұлуды музасына айналдырған махаббат жыршысы, қазақтың хафизі Жұматай Жақыпбаевтың ой пайымына үңілеміз. Сексенінші жылдардың басында қазақ поэзиясына бір шоғыр талантты жас келді. Есенқұл Жақыпбек, Әбубәкір Қайран, Светқали Нұржан, Темірғали Көппай, Гүлнар Салықбай. Осылай жалғасып кете береді. Ал бұл ақындар Жұматай Жақыпбаев құрған поэзия қағанатының құрамында болғанын біреу білсе, бірі білмес. Бұл қағанат өзгеге әмір жүргізуде емес, құдіретті поэзияны ұлықтауды мақсат етті. Тіпті жыр қағаны өзінің шәкірттеріне Илхан, Ноян деген лауазымда берген. Ақын Исраил Сапарбай Жұматай ақынға бекзаттық поэзияның көкілі деп баға берген. Ал бекзаттық поэзияға ең алдымен сыршылдық, сырбаздық, сұлулық тән. Осы үш элементті өн бойына өзе кеткен ақынның поэзиясы жүректен шығып, жүректерге жетуі заңды құбылыс. Кешемін жасыл мәуіт көк шығана, алдымда жарық күннің от шуағы. Көрдің бе, көк орайды қалай екен, мен жүрген жерге ғана шөп шығады. Әнеу бір бұйра тоғай көгіненсек, ақ өзен, одан әрі көрінер шеп, қайтайық жай әдіммен екеумізге атамның беріп кеткен жерін өлшеп. Қарамас, енді маған мұңайып күн, мен сені жақсы біліп шынайы ұқтым, жүр бері, гүл төселген соқпақтар мен биікке тумысынан лайықтым. Ақын бұл өлеңде құды бір жұмақты сипаттағандай, ақынның жүрегі жомарт, өлең арқылы оқырманына әсем сұлулығын сыйлағысы келеді. Лирикаға толы осы бір өлеңде қаншама сурет, қаншама бояу, қаншама сұлулық тұнып тұр. Жасыл мәуіт көк шыға, ақ өзен, бұйра тоғай, көлеңкелі шырша, гүл төселген соқпақ, көз алдыңа қанша сұлулық тұнып тұр. Мұның бәрін кез келген көз көре бермес анық. Оны тек жаны нәзік ақын ғана аңғарады. Исраил Сапарбай бұл турасында Шынтуайтына келгенде жер бетіне осындай сұлу әлем, сүмбіл дүние бар ма? Бар болса ол ақын әлемі. Бұл Жұматайдың жұмағы. Жұматайдың жұмағына кірген жан кірден тазарып, бір ауық болса да кірпияз күйген еттеп жазады. Менің төлеңгіттерім, қазақта бар ғой төрдеген. Несіне мәнсәп таңдаймын? Өмірге келіп көрмеген, ниеті жақсы қандаймын. Қиялға кетсем бір қалың, қаратпай жерге түкмені, таңдайды менің жырларым, жанымның төлеңгіттері. Зекетті қойып ескірген зерделі өңшең батырым, ештеме алмай ешкімнен бедері барлық ақылын. Сан ғасыр сынап көрмейлі, өмірден өзім өткенде, оқтан да олар өлмейді, өлмейді ешбір дерттенде. Тек қана бақыт шапағын, тек қана достық аңсаған, қолымның сонау қатарын көбейту үшін жан салам. Ұлыстер ғана істейтін, қалдырам саған мұқтелім, ешқашан аттан түспейтін жанымның төлеңгіттерін. Батырлық атпен жас делім, ерліктер жасап сан түрлі, көңілді менің әскерім көбейте болды даңқыңда. Тоқтамайтын топты көрсе алқала, шаң жұтпаған шаппай бердей арқала, ақын қақын мазмұнымен тартады, әлделеді сан береді меніден, сізге тартсам, ермей сізге не қылам. Кей түндері кірпігімді ілмеймін, мұйым мұнау, ары жұрты мұңдойдың, дәл соныма қарамастан білмеймін,
сізсіз аға Алматыда не ғылам, сізсіз аға Алатауда не ғылам. Жұрқағаны Тұманбай Молдағалиевке қарыздармын деп есептейтін. Себебі жастарға үнемі тілекші, қамқоршы болып жүретін Тұмашаға Жұматай Жақыпбаевтың қатарға қосылып кетуіне себепкер болған. Ол көркімен көз тартар Жетісудың топырағында өсті. Туған жері ақын көкейінде сақталып, оның жырына таусылмас азық болды. Жұматай өлеңдерінде өскен өлкі келбеті ерекше махаббатпен жырланады. Ауа, суы, боялған бәрі көкке, бәрі шахар дегенім дәлірек пе? Менің атам жайлаған суреттердің абыройы аспаннан әріректе деп дәріктейді ақын туған тауын. Кіндік қан тамған өлке бейнесі Жұматай ақының өлеңдерінде Сарноқай тау арқылы көрініс тауып отыратынын аңғаруымызға болады. Жетісуда өскен жігіт балалық шағын поэзияға аяқ баспай тұрғандағы кезеңде менің атым өлеңінде ерекше екшеп жазады. Тыңдаңыздаршы. Менің атым Жұмағұл Шора азан сап қойылғалы мейірім шешем қосып ойындағы Жұматай деп атады. Кейін қыздар осатты керемет деп мойындады. Көшеде жүйрік шыбық алып қашып, мектепте күскіс қолмен әліп бәшіп, қара жол бау-бақшада шықтым содан, көрнекті сотанақ боп қалыптасып. Добың не, кернейді де мұқтырлейім, қайбетпен шатақтан да бұқтым дейін. Осатпен бас бұзардан боксшы боп, ақшаршы рингке де шықтым кейін. Спорттың құшағынан босап мәңгі, көргенде бар қызығым осақ мәнді. Аңдамай ғашық болып сол атыма, бір сұлу қыздың даты қосақталды. Жасылау жадыраған күн өтінде, осы атым жұрт аузында жүретінде. Ат бапкер алаяқ ат иесі боп, жас бері жаңа күй жүретінде. Жиреннің қай күліктен атағы кем, көкпарда көксіз болу қата білем. Үш қабат үйдей тастан ат секіртіп, Жұматай ажалсызда атанып ем. Алғанда тәңірінен азар сұрап, өшпейтін, дәріптеусіз назарсыз ақ, кемедей еш теңізге батпайтығын, апамның қойған ата ажалсыз ақ. Бұл өлеңде ақының өмірден сан түрлі өнерді меңгергенін аңғаруымызға болады. Бокста көзін ісіріп, қойғанда достың не түрлі, бетіне бастым қысылып, жапырақ қылып бетімді. Шынымен де, өмірде Жұматай Жақыпбаев бокс спортынан елеулі жетістіктерге жеткендігін қаламдос достары жиі айтады. Мысалы, Әлсейіт Ақпанбет. Ол кейде осы боксты тастадым. Жаттықтырушым сенен үлкен боксшы шығады дейтін. Егер ақындыққа кетпегенімде дүние жүзінің чемпионы болатын едім деп шалқып отыратын деп жазады. Жұматайдың өнерпаздық тұлғасының тағы бір қыры күйшілік болған. Мұны да ақын тұлғасын аса жоғар бағалаушы көзтірісінде жанында көп жүрген қалам негерлері жиі айтады. Мысалы, ақын Қайрат Әлімбек. Жұматайды біз күйші ретінде де білеміз. Оның Ләйлә, Зайда келген, Жұматайдың Жұпбасары, Қажытай күйлерін қазір Секен Тұрысбеков тартып жүр. Басқа да күйлері бар еді, өзімен қоса ала кетті деп жазады. Жұматай ақын өзіне жастайынан серік еткен осы өнер түрінен өмірінің ақырына дейін жерінген жоқ. Тағдырдан теперіш көрген сәттерде күйлерін көңіліне медеу қылды. Сөзім дәлелді болу үшін ақынның жарының естелігінен үзінді келтірейін. Арада біраз уақыт өткенде үшінші кітабы Шығынық Гүл төркіні де жарық көрді. Әуенге қылыш өтпейді деп Жұматайдың өзі айтпақшы, Шығынық Гүл төркіні туралы ешкімде тіпті оқырманда жұмған аузын ашқан жоқ. Ол тағы да үн-түнсіз ойға батып жүрді де бірде «Зайда, сен маған өкпелеме, мен енді күйші боламын», деді көзі мұңайып, өзі жымиып. Оның өзі күлгенімен жанары тұнжырап тұр еді. Жұматайдың жүрегін сыздатқан ауыр мұңды сезген соң шыдамай сыртқа шығып кеттім. Іштен домбыраның әсем қоңыр үні күмбірлеп естіліп жатты. Ақының өлеңдерінде күйшілік жайлы жиі айтылады. Жасыл тау жадыраған күн өтінде, осы атым жұрт аузында жүретінде, ат бапкер алаяқ ат иесі боп,
жас бері, жаңа күші ретінде дейді ақын. Тағы бір жырында өзін күйшеткен махаббат құдірет екенін айтады. Журналмен жарар, жіберіп жырлар бақытым көп, бақытқа жетер бір ғана жолын таптым деп, өлеңдер саған ұнамай қойды. Мен сосын боламын дедім, 30-ға келіп тәттім бет. Ақынның тағы бір қыры атпегілік. Ат сипатын сөз арқылы бейнелеу қазақ әдебиетінде жиі кездеседі. Алпамыстың Байшұбары, Қобыландының Тайбурылы, Ақан Серінің Құлагері. Осы дәстүрді серілік құрған Жұматай ақында жалғады. Алдынан сөре, артынан құйқу таялса, бұзау тіс қамшы бұтынан шақса шаянша, құла жирен ат құйқылжып шығып баянша, құла бір дүнінен құлдырар еді, қоянша деп ақын сүйікті тұлпарын өлеңдерінде жиі еске алып отырады. Жұматай ақынның кене жирені тек жылқыған емес, ол кене жиренді жырлай отырып өзін жырлады. Қазағым жырға құста. Кене жиренді шора сатып жібергенде, жирен тұлпар іштен туа қасқабас, молда мінсе дұғасынан тастамас, бермейтін ақ атым енді қайтейін, бес моторлы сәмөлетке баспабас. Таңда өзі ашып тақтай қақ бесігін, шыбынға да тигізбейтін кесірін. Жабағыдай жатаған дау болғасын, кене жирен қойып едім есімін. Шоңайнаның мөрін жалға басып ап, бақша кірсе қумайтын ел тасынап, қорықшы да қамымаяқ жүретін, өзін өзі беделімен асырап. Мұйтың датып, мінгенімді ендесек, үйтер болсақ, бұл өмірге келмесек. Ұбымызды неге жаздың бауырым, екеумізде, бәйгемізде теңдесек. Қазақ поэзиясының кене жирен атанған Жұматай ақының өлеңге әкелген үш жаңа дүниесіне тоқталу керек. Оның біріншісі жоғарыда айтқан табиғат көріністері, екіншісі кене жирен аттың бейнесі, ал үшіншісі Ләйла Сұлу. Жұматайдың шығармашылығының оның ақындық тұлғасының ерекшелігін танытатын ең негізгі тақырып осы махаббат тақырыбы. Ләйлаға деген кіршіксіз махаббат. Көк аспан оқалы жіп төкті, құл түйіп көгілдір бақтарға, алаңда билер де бітпепті, көп қызық сол күні жатталды. Тек сырлар кеудеде тұрденбей, уақытша аулақта біргеміз. Ат барда жаяулап жүргендей, сөйлестік басқа бір тілдеміз. Қысылып тұрдым мен оттар көп, жүзімді жандырды лаулатты, жастықта бәйгедеп көкпар деп, ешбимен жұмысым болмапты. Көп өтті содан соң билеп күн, есейдім, жалынды күйгендім. Сен маған сүйуді үйреттің, билеуді өзім ақ үйрендім. Ләйләні жырлау арқылы ақын әдебиет тарихында Лаураға ғашық болған Петраркаға, Беатричеге ынтық болған Дантеге ұқсайды. Жұматай мен Ләйләнің өмірлік байланысы жөнінде ақынның жары Зайда Елғонды естелігінде былай деп жазады. Жұматай Ләйлімен 1961-1962 жылдары Талдықорған қаласында бейгешінде ең бірінші рет кездеседі. Талдықорған қаласындағы мал дәрігерлік техникумының жатақханасында бейгеші өтіп жатады. Жұматай екі қолын қалтасына салып, билеп жатқан жастарға қарап тұрады. Кенет есік ашылып, бір топ қыздар мен жігіттер сау етіп кіреді. Ортасындағы жүзі аса нұрлы қыз Жұматайға көз тоқтатып, биге шақырады. Ол кезде бокспен айналысып, жергілікті чемпион атанып жүрген Жұматай биге шығуды ерсі көреді. Жігіттің өзіне көз тоқтатып қарамай, әлтипатпен жауап бермегеннен намыстанған қыз мойнындағы алқызыл шарфын жұлып алып, Жұматайдың аяғына лақтырып жібереді. Егер ол менікі болмаса, мен өмір сүрмеймін деп орысша сөйлеп, есіктен шыға жөнеледі. Содан барып есін жиған Жұматай селк ете қалады. Бұл оқиға ерте көктемде болған деседі. Ләйлә Сұлу Жұматайдың сыртынан бағып, оқ бойы жерден ғана бас изеп, амандасып жүреді. Кейін ақын жігіт Алматыға Казгудың филфагына оқуға түседі. Жұматайды іздеп Ләйлә Алматыға барады. Ол келгенде жыр дүлдүлі бір топ қыздың жанында тұрған. Ләйлә бата алмай кетіп қалады. Үшінші рет жазда тағы ауылға іздеп барғанда Жұматай ақын шашын алып тастаған кейпінен ұялып шықпай қояды. Бұл Зайда Елғондының естелігінде айтылған нұсқа. Халық арасында аңыздай тарап кеткен тағы бірнеше нұсқа бар. Ол нұсқада Жұматай ақын керісінше Ләйләні өзі іздеп барады. Ал шын мәнінде қалай болған? Жұматайдың Ләйләсі кім? Екеуі қалай кездесті?
Бұл сұрақтардың нақты жауабын журналист, жазушы Қанат Тілеухан анықтаған болатын. Мәскеуде тұрып жатқан өлеңнің кене жиренінің музасын іздеп, телефон арқылы сұхбаттасқан. Бір қызығы, Ләйла мектеп кезінен ақынмен араласып, дос болған екен. Сұхбаттан үзінді тыңдайық. Мен Жұматаймен алғаш рет мектепте, Талдықорған қаласындағы Ленин атындағы білім шаңырағында таныстым. Бала күнімде спортқа өте жақын болдым. Теннисті тәуір ойнайтынмын. Жұматай да спорттан құралыққан емес еді. Біздің мектепте өткен спартакиадалардың біріне келіпті. Сол кезде бір-бірімізді алғаш рет көрдік. Содан кейін кездесіп тұрдық. Ол мені сабақтан соң шығарып салатын. Би кештеріне де бірге баратынбыз. Алайда Жұматай ғашықтық сезімін сөзбен жеткізген емес. Ол үнемі маған өзгеше көзқараспен қарайтын. Оның ойлы жанары бойында маған деген тұма суындай тұнық сезім барын білдіретін. Сондықтан қалада құрбыларыммен немесе жалғыз өзім серуенге шыққан сәттерде маған Жұматай бір жерден қарап тұрған сияқты сезілетін. Түйсігім алдамапты, кейін білдім. Ақын мені үнемі қадағалаумен жүріпті. Жұматай маған арнаған ғазалдарын еш уақытта оқып берген емес. Мәскеуде оқып жүрген 70-ші жылдары анам ақкептер хаттарының арасында жергілікті басылымдарға жариялаған Жұматайдың жырларын салып жіберетін. Сол газет әлі күнге жеке мұрағатымда сақтаулы. Мен ол өлеңдерді әдебиетте орны бар қазақтың үлкен ақынның шығармаларында емес, махаббат машақатына түскен жас жігіттің бүршік сезімі ретінде қабылдайтынмын. Мүмкін жастығым, я болмаса сөз атасын жетік танымағандығым шығар. Жұматай ма? Керек емес мұнаяу. Жүрегінде намыс ояу, жыр ояу. Сенің барың, сенің бұлай туғаның, қандай ғажап, құдаяу. Немесе сен жұпардай пайдалысың, мен арақтай зияндымын. Ақынды жетелейтін де, демейтін де осы бір ғажайып бейне. Жұматайдың ләйләсі тәтті түстей, ай сәулесінен нәр алған, күн нұрынан жаралған періште. Жұматай ақынды жүндетіп, батыстың барына апарып ашыға ұрындыратын да, шығыс сазына шомылдыратын да осы сырлы, нұрлы беймәлім дүниенің аруы. Сен артықсың. Болдым бірақ мен сорлы. Сол сорлылық көтертпейді еңсемді. Суретші боп жаралмадым бейнеңді. Жазар едім дәрменіммен ең соңғы. Жаконда туралы енді кештерде. Ғайбат сөзін айта алмайды ешпенде. Сөздерден де ол, көздерден де ол жоғары. Жоғары енді ол, ақылдан да естенде. Оның сонау сүттей әппақ жамалын жаңа ұрпаққа көрсетеді жаңа күн. Джаконда миығында жымиыс, қарай енді ол, басқарулар заманын. Ой түсірген суретшіге Ләйләна, Джаконда, Джаконда қайдада. Бірақ енді ол сен секілді қуанып, енді ешқашан қаранбай дайынаға. Жаным, Ләйла, мендегі осы жыр үшін әзір аман, әзір саусың тірісің. Артық одан сенің қасын көзің де, артық одан жымайсың күлісің. Сен артықсың, болдым бірақ мен сорлы. Сол сорлылық көтертпейді еңсемді. Сүретші боп жаралмадым бейнеңді жазар едім дәрменім менен соңға. Сен артықсың. Оған мына таң куә. Бірақ басқа амал сенде қалдыма. Сенің ұлы сүретшің жоқ сондықтан барарсың бір фотограф алдына. Ауып саған фотограф көңілі дайындал деп көрсеткенде қолыма. Білмейді ғой сүретші боп тұрғанын, сүретші боп тұрғандығын ең ұлы. Жұматай ақынның адами болмысын қаламда серігі Есенғали Раушанов. Атақ құмарлық. Шен құмарлық оған жат еді. Меніңше, оған өлеңнен басқа ештеңе қызық емес еді. Өлеңде ғана талант деді ол. Композитормын дейтін. Онысына баға бере алмаймын. Боксермін дейтін. Бұған сену өте қиын еді. Қатар құрбысына сыйлы болды. Сол кездің өзінде-ақ жастар жалымға Жұматайды іздеп келетін деп еске алады. Әдемі қалжыңдайтын. Әзіл өлеңдерінің өзі бір төбе. Ұйқастап қышет. Мысалы, дегенде прожектор, прожектор, астында прожектор біраз ет тұр. Немесе, бұл үйдің үстіде дом, астыда дом, ортасында үңірейген гастроном. Тағы басқа сол сияқты. Әдемі киініп, өзін серлер санатына қосатын. Есенғали Раушанов.
Жұматай бұл күнде бақилық болған талантты ақындардың санатында. Оның қазақ өлеңінің хас шеберлерінің бір екеніне қазір ешкім таласпайды. Қабдеш Жұмаділов. Жұматай ойында бүкпесі, жасандылығы жоқ. Шынайы табиғи талант болғандықтан, оның кейіпкерлері де шынайы мінез, қылық, қимыл әрекетімен баурайды. Тұрсын Сыдықов. Жұматайдың байсалдылығымен қатар, терең тапқырлығымен де шоқтығы биік. Қалжыңы астында ауырсын, сынның астында үкілі үміт, сенім жатады. Нұрболат Аманжол. Жұматай ежелден келе жатқан қазақ поэзиясының әр дарын, әрбір құдірет ес арқылы жаңа бір мінез ашып, жеке бір жұлдыз болып көрінер құдіретті болмысын, патшадан жоғары, пайғамбармен дәрежелес, сөз өнерінің ақ сүйегі, өлеңнің киелі жаратылсын өмірмен, өлеңімен тағы бір дәлелдеп кеткен ақын. Мейірхан Ақдәулетов. Жұматай сұлулықтың ақыны. Ол танымның сезімдік, түйсіктік сатыларын бастан кешіп, өзінің философиялық тоқтамына қазық қаққан адам. Азамат болсаң белсенер, аяңда бері ендеше. Шыңға шық, өлгін келсегер, шыңға шық, өлгін келмесе дейді ақын. Түсінгенге шағын шумақтың айтар көп, мағынасы терең дүние. Сонымен қатар жырқағаны юмор мен өткір сатира жанрында да өз үлесін қосты. Өмірдің кейбір тұстарын әзілмен астарлап жеткізеді. Себебі кеңес заманында ойды ашық айту мүмкін болмады. Біз байқұстың суретін ел көк күлсе, өмір бойы түспейтінін білмей ме деп қалжыңдайды. Бір күлермін ғарыш жаққа кетерде. Көп кешеге бай бетімен кектенем. Бізге бақтың қолы бүгін жетерме, Мұқағали Төлегенге жетпеген. Байлық менің тие алмайды жыныма, Құдайсызға керегіне пітірдің. Мен егерде көз келмесе құбыла, онда мен де құбылаға түкірдім. Менің жаным мейірімге құмартым, достарым көп, шалқар көңіл сайынын. Жез жығатын жерден шыққан бір алтын, жымиысын жиямын деп байыдым. Соны көрем, өңімде хан түсімде. Әлем күлгі көрсетеді ол әлі. Ол өкімет орнатқан бақ ішінде, әкімдіктен ақындық шен жоғары. Бір күлермін ғарыш жаққа кетерде, көп кешеге қай бетіммен кектенем. Бізге өлімнің қолы сірә жетер ме? Мұқағали Төлегенге жетпеген. Иә, қазақ жырының кенежирені өлген жоқ. Оның өлеңі барда, жырының сырын түсінер оқырманы барда ақын өлмек емес. Ғарышқа кеткен күлімдеп, жұлдыз боп бәлкім шашылар, жүрегін берген тілімдеп, жаханда аз ғой жақсылар деп айтақын Бұлғақов айтпақшы, қазақ поэзиясы үшін жүрегін тілімдеп берген жыр қағаны жастарға шынайы махаббаттың айқын үлгісін көрсетіп кетті. Бүгінге осы, жүздескенше аман болыңыздар.